Қошы қаласында құны 9-6 миллиард теңге болатын қоғамдық мәдени спортты орталықтың құрылысы басталды. Көлемі 8,5 мың шаршы метрге жететін алып кешеннің ішінде білім беру, мәдени және спорт секцияларына арналған орындар қарастырылған. Сондай-ақ нысанда кинозал, кітапхана, дәмхана болады. Кешен Болат Өтемұратов қорының жеке қаражатына салынып жатыр. Толығырақ әріптесім Абай Нұржалынұлы айтып берсін. Қосшы қаласында қоғамдық даму орталығының құрылысы басталды. Мұндай ауқымды жаңа комьюнити орталық елімізде алғаш рет салынып жатыр. Ал кешеннің іргетасын қалау рәсіміне Ақмола облысының әкімі Марат Ахметжанов арнайы келді. Өңір басшысы бұл Қосшыдағы 80 мың халықтың бас қосатын орнын айналады дейді. Қосшы қаласының қарқынды дамуына өзінің септігін тигізетіні сөзсіз. Бұл жерде атап айтып кету керек, жас өспірім баладан біздің үлкен зейнеткер қала тұрғындарына бәріне қолайлы, сондықтан бәріңізге алғыс айтам. Бір сәтте 1000 адамды қабылдай алатын нысан 2025 жылы ел игілігіне беріледі деп жоспарланған. Ал көп функционалды кешеннің ішінде спорт зал, медпункт, көрме, кітапхана және өнер үйірмелеріне арналған орындар болады. Орталықта күйбең тірліктен шаршаған көпшіліктің тынығуына арналған кинозалдар мен дәмханалар да жұмыс істейді. Болат Өтемұратов қорының бірден бір мақсаты инновациялық жобалар арқасында қазақстандықтардың өмір сүру сапасын жақсарту. Жаңа комьюнити орталығы осындай жобалардың қатарынан, себебі ондай заманауи кешен елімізде алғаш рет салынбақ. Біз жергілікті халықтың сұранысымен үздік әлемдік тәжірибеге сүйене отырып, безендіруге, құрылыс материалдарына және орталықтың ішкі құрылысы мен мазмұнына ерекше назар аудардық. Бұл жоба салынып болған соң Қосшы қаласының тұрғындарына қор атынан сыйлық ретінде табысталады. Ал демалыс орнында 60 шақты қызметкер тұрақты түрде жұмыс істейді. Одан бөлек ұстаздар, жаттықтырушылар секілді мамандар осында қосымша қызмет ете алады. Ғимарат Болат Өтемұратов қорының жеке қаражатына бой көтеріп жатыр. Қордың өкілдері басты мақсатымыз инновациялық жобалар арқылы тұрғындардың өмір сүру сапасын арттыруды көздейміз дейді. Ал жаңа комьюнити орталығының құны 9,6 миллиард теңге. Айта кетейік, Болат Өтемұратов қоры қыркүйек айында жайлы мектеп стандартымен салынған 1500 орындық білім ұясын Қосшы қаласының халқына тарту еткен болатын. Абай Нұржанұлы, Информбюро, Ақмола облысы.